Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа салаллаху алейхи уассалам 50 жастан асқан шағында ол перзенті болды. Қуаныш ішіне сыймай шаттанды, көп шүкір дұғалар жасады. Баласы 7 күндік болғанда ақиқа жасап, ұлым Ибрахимдей тақуалы болсын деп, ұлына Ибрахим деп есім қойды. Осы ұлы 5-6 жасқа келген уақытында қатты сырқаттанып қалды. Пайғамбарымыздың салаллаху алейхи уассаламның көңілі болмай, үйінен сыртқа шықпай, тек дұға жасай берді. Я Алла, ұлыма шипа бер. Я Алла, ұлыма шипа бер деп отырған кезде терезеден далаға көз түсті. Баласы Ибрахим соғып далаға асырсап жүгіріп шықты. Пайғамбарымыз салаллаху алейхи уассалам қуанып кетті де, я Алла, өзіңе сансыз шүкірлер болсын, дұғамды қабыл етіпсің деп шүкір дұғасын жасады. Сол сәтте Жебірейіл періште Аллахтан уахи әкеліп, пайғамбарымыздың арқасына басын қойып, жылай бастады. Пайғамбарымыз салаллаху алейхи уассалам, о Жебірейіл, неге жылап жатырсыз? Қияметтің хабары келіп қалды ма деп сұрады. Жебірейіл жылап, жоқ Расулалла, сіз балам сырқатынан айықты деп қатты қуанып жатырсыз. Ұлыңызды қатты жақсы көресіз ғой, иә деді. Пайғамбарымыз, я Жебірейіл, мен расында да оны қатты жақсы көрем деді. Жебірейіл періште, я Расулалла, менің артымнан кімнің келіп тұрғанын білесіз бе деді. Пайғамбарымыз, кім келді деді. Жебірейіл, менің артымнан жан алушы періште Әзірейіл келіп тұр. Бүгін ұлыңыздың жанын алады. Аллах сізге ешқашан ұл перзент бермейді екен. Ұлыңызды сізден кейінгі адамдар пайғамбар деп шатастырып алмас үшін. Бір жүрекке 2 махаббатқа орын жоқ. Не үмметіңіздің жанын таңдаңыз, не ұлыңыздың жанын таңдап құрбан етіңіз деді. Пайғамбарымыздың бүкіл өне бойы тітіркеніп кетті. Я Раббым, қартайған шағымда бұл қандай сынақ деп көзінен жас парлап отыра кетті. Жебірейіл де жылап тұрып, я Расулаллах, барлық періштелерге қол көтертіп қойдым. Өзім де дұға жасаймын. Келіңіз дұға жасайық.